принимают в дарма. Четвертый день того колхозичного географика Мохо Кушсе от Льбекова Гитара Поликана. Сабақтың тақырыбы Африка елдері. Сабағымыздың мақсаты Африка елдерінің халқы мен экономикасымен таныстыру. Африка мемлекеттеріне сипаттама беру. Бүгінгі сабақтың жоспары Африка географиялық орны, халқы оның ұдайы өзгерістері, халқының этникалық құрамы. Африканың географиялық орналасқан жері. Африка Евразиядан кейінгі екінші орындағы тұрған материк. Жалпы жер көлемі аралдармен бірге қосқан кезде 30,3 миллион шаршы километрді алып жатыр екен. Африка деген кезде біздің есімізге ежелгі Египет, Эфиопия, Гана тәрізді мемлекеттердің қолөнер, сауда, құрылыс ісі өркендеп, дүниежүзілік мәдениеттің дамуына айтарлықта үлкен үлес қосқанын тарих беттерінен білеміз. Сонымен қатар, Египеттегі ежелгі пирамидалар, Александрия шамшырағы маягы әлемнің жеті кереметінің қатарына жатады. Иә, дәл солай, Египеттегі пирамидалар әлемнің жеті кереметін, ежелгі жеті кереметінің ішіндегі күні бүгінге дейінгі сақталған тек қана осы Африкадағы Египет еліндегі пирамидалар болып саналады. Халқы мен оның ұдайы өсу ерекшеліктері. Африканың қазіргі кездегі халқының саны 700 миллионнан астам. Материк халқының нәсілдік, тілдік және ұлттық құрамы өте күрделі. Африкада жер шарындағы негізгі үш нәсілдің өкілдері кездеседі. Африканың байырғы халқы саны жағынан басым экваторлық нәсілдік өкілдері құрайды. Материктің көп бөлігі Сахарадан оңтүстікке қарай қара нәсілдер мекендейді. Солтүстігінде негізінде араб тілі, арабтар, бербермер және француздар ақ нәсілді мекендейді екен. Негрлер көпшілігіне тән белгілер өңдерінің қара болуы, шаштарының қалың бұйра болуы, бұл олардың денесіндегі қатты ыстықтан қорғайды екен, негізгі қасиеті сол болып табылады екен. Халқының этникалық құрамы. Солтүстік Африкада саванналарында материктің ең бойшаң адамдар тутси мен кимилер тұрады. Олар ерекше сымбатты, шымыр болады. Бойларының орташа ұзындығы 180-200 сантиметрге дейін жетеді екен. Өте бойшаң адамдар болып тұр. Экваторлық ормандарда бойлары өте аласа пигмейлер тұрады. Керісінше бұл жерде ергежейлі адамдар. Бойларын ұзындығы 150 сантиметрден аспайды екен, мүмкін 100 болу мүмкін, мүмкін 90, мүмкін 70 болу мүмкін. Бірақ бұлардың сырт келбеттері өң ақшындау, кең танаулы, еріндері жұқа, денелері шомбал болып келеді екен. Мінекі көзіңдерді сүріктері көрдіктер, ергежейлі адамдар негізі сыртқы келбетті қандай болады екен. Ніл өзенінің жоғарғы және орта ағысында шығысындағы көлдер аумағында нилоттар тұрады. Олардың өңі қап-қара, қыр мұрынды бойшаң болып келеді. Жалпы қара нәсілділердің өзі екі түрлі қара және көк болып көрінеді. Жалпы мына нилоттар қара нәсіл, сол қара нәсілдерге кіреді, көкке кірмейді. Калахари шөлін бушмендер мен бұттеттоттар қоныстанған.
Олардың үйіне тары, беті жалпа, маңғол тектестерге ұқсастау болып келеді. Жалпы не ақшылдау, тарғыш болып келеді. Бірақ дегенінде бұлар да қара нәсілділерге кіреді. Европалық тектес нәсілдерге жататын халықтар Африканың солтүстігі мен оңтүстігінде тұрады. Осы нәсілде солтүстік Африканы мекендейтін араб және бербер халықтары, мен сіздерге айтып кеттім, жерорта теңіз жағалауында тұратын француздар жатады. Неге? Өзі көдалдарыңызда бұлар қара нәсілділер емес, ақ нәсілділер, соның ішінде арабтар, берберлер және француздар. Африканың оңтүстігінде Нидерландыдан көшіп барғандардың ұрпақтары африканерлер. Бұлар бұрлар не болмаса, ағылшындар тұрады екен. Неге? Көзалдарында түріттері тұр. Тропикалық Африкада халықтың орташа тығыз орналасуы 1 километр квадратқа 22 адамнан келеді екен. Ал бұл көрсеткіш Азия мен Европаға қарағанда төмен, оның негізгі себебі климаттық қолайсыздығы. Тропикалық Африкада қала халқының үлес жөнінен басқа айырмашылықтарына әлде қайда төмен. Дәрежесі 30% шамасында. Жекеленген елдердегі қала халқының үлес салмағын айтатын болса, Ливияда 86%, Алжирде 56%, ал Оңтүстік Африка Республикасында 57% құрайды. Енді тілдік жағынан келетін болсақ, Африканы айтып өттіме, жалпы нәсіл жағынан, тіл жағынан өте күрделі болып келеді. 700-ден астам жергілікті тіл бар екен. Мысалы, солтүстігінде негрлер судан тілінде, оңтүстік Африкадағы арабтар, берберлер араб тілінде, оңтүстік Африкада ағылшындар екен, ағылшын тілінде сөйлейді екен. Жалпы бұл жерде айтып өттік, голландықтардың ұрпақтарының орналасуы деп, оның дәстүрі болар. Жалпы Африканы неге көп тілдес деп айтамын, сөздердің байырғы ұлттарының тілдері күні бүгінге дейін қалыптасқан, және де 400 жылдан астам Африка Европаның отарында болған. Сонымен қатар өте қызық бір мәлімет бар. Бір адам бір тіл біледі, оны ешкі біледі, біреуді ғана біледі. Сонда мәлімет бар. Және де ең кең таралған тіл ол әлемге ағылшын тілі. Әрине, бұл да Африкада кеңінен таралған. Оңтүстік Африка Шығыс Африканың банту тілінде сөйлейді. Француз тілі өздері қарым-қатынас тілі болып табылады екен. Басқару формалары айтарлықтай, бұларда басқару формаларының ішінде корольдік, монархиялық басқаруға 3 мемлекет қана: Марокко, Свазиленд, Лесото. Қалғандардың барлығы республикалы рейлдерге жатады екен. Жалпы экономикасына тоқтала кететін болсақ, Африканың басқа материктермен қарағанда өте пайдалы қазбаларға бай материктердің қатарына кіреді екен. Негізі Африканы европалықтар отарлаудың бірден бір себебі осы жерде пайдалы қазбалардың өте көптігі, өздерінің завод фабрикаларын осы жерде салып, өз экономикаларының дамытуы бірден бір себеп болады. Тарихшылардың оқып өткендіктерінде және де айтарлықтай, осы Африкада басқа материктердің ерекшелігі, оңтүстік Африкада алтын қорынан алтын бассейні, ең үлкен алтын бассейні орналасқан екен. Дүниежүзінде алтын қорынан алтын бассейні бірінші орында осы Африка мемлекеті иеленеді екен. Жалпы экономикасында оңтүстік Африка Республика мемлекеті экономикасы қарқынды дамыған,
Және де осы Африкадағы мемлекеттердің экономикасы дамушы болып келеді, дамыған мемлекеттер қатарына кірмейді. Және де күні бүгінгі дейін Біріккен ұлттар ұйымының қолдауымен осы Африкадағы артта қалған мемлекеттердің экономикасын көтеруге дүниежүзіндегі мемлекеттер атсалысады екен. Және де осы көптеген мемлекеттер қайырымдылық қорын жасайды осы Африкаға. Білім жағынан күні бүгінге дейін сауатсыздық Африкада кеңінен етек алған. Күні бүгінге дейін Африкада ғалым тормен жұмыс жасау дамымаған, өкінішке орай. Және де транспортында көпшілік түрі дамымаған. Мысалға үшін бұл жерде қала халқының көрі жабайы түрде өнеркеліктің тайпалары да кемелдеген кемелдеген екен. Және де бұл жерде айта кететін жай көпшілік халықтар ауыл шаруашылығын жақсы пайдаланады. Әсіресе Ніл өзенінің жағалауында тұратын елдер осы ауыл шаруашылығын өте жоғарғы деңгейде болғанда да жақсы қарқынды түрде дамытқан. Бүгінгі Африкаға байланысты мағлұматтар сіздерге қысқаша берілді. Сіздер Африка туралы жалпы мағлұмат алдыңыздар. Африканың орналасқан жері туралы, халықтары туралы, этикалық құрамы туралы, Африкада да бұрын-соңды білмейтін мағлұматтармен сіздермен мен бөлістім. Назарларыңызға рахмет.